Бүгінгі сайлауда коронавирус жұқтырып, үй карантининде немесе ауруханада жатқандарды дауыс беруде. Сайлау комиссиясының мүшелері сақтық шараларын сақтай отырып, дауыс беру жәшігімен ауруханаларды аралап жүр. Ал ковид жұқтырғандар мен қарым-қатынаста болып карантинге түскендер мен өздігінен жүре алмайтын науқастарға дауыс беру жәшіктері үйлеріне жеткізіліп жатыр. Жамбыл облысында жалпы ковид жұқтырды деген күдікпен үй карантинінде 900-ден астам адам бар. 400-ден аса науқас ауруханада дауыс берді. Тараздағы барлық стационарда арнайы дауыс беру учаскелері қажетінше жабдықталған. Комиссия мүшелеріне қиындық туғызған жалғыз жағдай ковидтен қорғайтын арнайы киім кию болды. Осы науқастардың осы конституциялық құқықтарын орындау үшін сайлауға қатысу мүмкіндігін орындау мақсатында бұл инфекциялық аурухананың инфекциялық блоктың өзгешелігіне орай аурухана аурулардың төсектерінің қастарында осы сайлау учаскелері дауыс бере алады. Ал жансақтау бөліміндегі дауыс берем деушілерге арнайы жәшік жатқан жеріне жеткізілді. Қазір біз өзіміз ашықты деп дауысымызды бердік. Мен өте ауыр күйде осы больницаға түскенмін. Бірінші алланың, екінші осы ақ халатты кісілердің арқасында аман қалдым. Ал Қарағандыда таң атысымен барлық стационарларда дауыс беру науқаны ойдағыдай басталды. Санитарлық талаптар да қатаң. Мұнда ковидтен 307 адам емделіп жатыр. Науқастардың дауыс беруін қадағалауға бір ғана сайлау комиссиясының мүшесі кірді. Арнайы қорғаныш киімін киіп, бетперде таққан ол науқастарды дауыс беру ережесімен етене таныстырды. Это у нас идет в областной маслиха. Это идет у нас мажлис парламента. Это у нас идет в городской маслиха. Какую партию выберете, ставите галочку. Ауруханада дауыс бергендердің дені қарттар, ыстығы көтеріліп әлсіреген науқастар. Ал төсектен тұра алмай жатқандарына сайлау жәшігі қол созым жерге жеткізілді. Науқастар дауыс берген соң бюллетен жәшігі 15 минут бойына кварцпен залалсыздандырылады. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, Ақмола мен Павлодар облыстары кеселдің таралуы жағынан қызыл аумақта. Сары аумаққа Нұр-Сұлтан, Алматы, батыс және солтүстік Қазақстан облыстары кірген. Қалғандарының жағдайы жеңіл. Сөйте тұрса да Қарағанды облысында ковид жұқтырғандар мен қатынаста болған 1200-ден астам адам үйлерінде қамалып отыр. Сайлау комиссиясындағылар енді кешке дейін ел ішіндегі осындай сан мыңдаған мекенжайды аралап шығулары тиіс. Саят Дәулетжанұлы, Николай Колесниченко, КТК.